Сәлем достар, менің есімім Әселхан, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай өте әдемі болып шығатын зефирка сумкасын тоқып үйренетін боламыз. Бұл бізде зефирка сумкасы трикотаж жібімен тоқылады. Сіздерге барынша түсінікті етіп түсіндіруге тырысамын. Қараңыздаршы, өте әдемі болып шығады. Зефирка сумкасының фурнитураларының барлығы өте сапалы. Ішіне мінекей астарында тіктім мен. Сіздерге астарын түсіруге бөлек сабақ салатын боламын. Зефирка сумкасын кез келген жиынға, отырысқа әдемі етіп ұстап бара алатын боласыздар. Тіпті бұл сөмкені көшеде де ұстап жүруге болады. Зефирка сумкасының міне ручкасы бар, және де осылай бөлек ұстайтын тепі бар. Ручкасын алып тастап та, немесе тепті де алып тастап ұстауға болады. Достар, видеоны қарамастан бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздерге пайдалы видеолармен бөлісіп отыратын боламын. Ендеше менімен бірге зефирка сумкасын тоқып үйреніңіздер. Достар, бізге сумка тоқу үшін осындай трикотаж жібі қажет. Кез келген түсте өздеріңіз ала аласыздар. Бізде бұл трикотаж жібі екі түрлі болады. Бірінші және екінші сорттық болып, сіздер бірінші сорттығын алыңыздар. Және де ілмек қажет. Менде ілмектің номері 7, қайшы қажет, осындай сеп қажет болады. Және де осындай кольцолар екі түрлі размерде, және де замок қажет болады. Достар, видеоны қарамастан бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Достар, ең алдымен сіздерге жіпті қалай тарқату керектігін көрсетейін. Мінекей жіптің ортасына тесігіне екі саусағымызды салып, жіпті осылай айналдырып тарқататын боламыз. Егер біз дәл осылай айналдырмайтын болсақ, жіптеріміз осылай айналып кететін болады. Сонда сумкамыз әдемі шықпай қалады. Осылай көп мөлшерде тарқатып алыңыздар. Ең алдымен біз воздушный петля жасаймыз. Осылай тоқып алдық. Енді 24 рет воздушный петля алатын боламыз. Бірінші тоқылғаны бұл саналмайды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Мінекей достар, мен барлығы 24 воздушный петля тоқып алдым. Енді 25-шін тоқып аламыз. Мінекей артын айналдырған кезде бізде осындай төмпешік секілді бар. Біз енді осылардан тоқып шығатын боламыз. Мінекей бізде бірінші тұрған, бұған тоқылмайды. Мінекей екіншісіне тоқимыз. Ілмегіміздің размері үлкен болғандықтан баста ыңғайсыз болуы мүмкін. Осылай тоқып шығамыз. Біреу, қасындағысына тағы тоқимыз. Екеу. Мінекей екіншісін тоқып бітті. Осы жерден бір рет тағы осылай тоқып аламыз. Енді бізде әр екеу тоқылғаннан кейін үшіншісін тоқымай, келесінен тоқып өтеміз. Мінекей мына үшіншіден тоқымай мен келесінен тоқимыз. Біреу, қасындағысын тоқимыз. Осы жерден бір рет жібімізді тоқып аламыз. Воздушный петля алып. Мінекей үшіншісі тағы да тоқылмайды. Келесіден. Әр екеуден кейін бізде үшіншісі тоқылмайды.
Достар, дәл осылай етіп, мінекей соңына дейін өзіміз тоқып келетін боламыз. Мінекей достар, мен соңына дейін тоқып шықтым. Бізде мінекей әрқайсының ортасында ашық жерлер бар, Біз келесі қатарларды тоқығанда осы ортада ашық жерлерден тоқитын боламыз. Бізде барлығы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, соңғысы мен 8. Біз енді осы жерден соңғы қатарымыз тоқимыз. Мінекей, менде біреу қалды, мына бастапқы жіп. Осы бастапқы жіптен ортасы ашық болу керек бізде. Осы жіптен ілмекті кіргізіп, жіпті өткізіп алып, қатарымызды қосамыз, біріктіреміз. Біріктірдім. Енді 2 рет воздушный петля тоқып аламыз. 1, 2 тоқылды. Бізде осымен жаңа қатарды бастаймыз. Әр жаңа қатарды бастаған кезде 2 рет воздушный петля тоқып отырамыз. Мінекей ортасы барлығында ашық. Енді достар, мына ортасы ашық жер тұр, осы жерден 1 рет тоқып аламыз. Тоқылды. Тоқып алдым. Енді қатар тоқып бастаймыз. Яғни узорымызды шығарамыз. Бірінші узорды бастаймыз. Мінекей мына бірінші жіптің шығып тұрған жерінде мына ашық жер бар. Жаңа қалдырып кеткенбіз. Осы жерге ілмегімізді кіргіземіз. Жіпті осының астынан алып шығарамыз. Жібіміз шықты. Достар, жібіміз тек қана осылай оң бетімен шығып отыру керек бізде. Сол бетімен, теріс бетімен шығармаймыз. Ол үшін қараңыздар, мені орап алдым. Ораған кезде де мені оң жағымен орап тұрмын. Оң жағы бетін түсірдім. Енді екі бетіне де оң жағымен тоқып отырыңыздар. Ілмектен енді шығарамыз. Ілмектен шығарған кезде де оң бетінен шығаруға тырысыңыздар. Егер сіздер осылай айналып кетіп жатса, қолмен тұра алуға болады. 2 рет тоқыдық дәл осылай. Айналдырып дәл осы тесіктен біз 4 рет өткізетін боламыз, дәл осылай етіп. 2 рет өткіздік. Үшіншісі. Енді соңғы 4-шісін тоқимыз. Төртеу болды, қараңыздар. 1, 2, 3, 4. Бір тесіктен 4 рет тоқып шықтық. Енді 5-шісін орап, осы барлығына, осы ілмекте тұрған жіпті барлық тоқылған беттен шығарамыз. Шықты. Осы жерге қосып 1 рет тоқып аламыз. Бізде бір узор пайда болды. Енді екінші узордыға бізде әр тесіктер тұр, осы бір тесікке, келесі тесікке 1 рет бірінші тоқып аламыз. Ілмек жібіміз шығарамыз тесіктен. Ілмекке жіп орап, осылай өткізіп аламыз. Енді дәл осылай етіп узорымызды біз, мінекей мына астында бізде тесік тұр. Әр осының узорының астында тұрады. Осына тесігіміз осының астында қалып кетті. Осы жерден тоқимыз. Жіпті орап алдым. Жібімізді орап алдым. Оң бетімен орап жатырмын. Екі бетке де. Екі бетімізде әдемі шығады сол кезде. Шығардық. 1 рет тоқып алдым. Енді екінші рет тағы да ораймыз.
2 рет болды. 3-ші рет. Соңғы 4-ші рет ораймыз. Төртеу болды. Енді 5-шісін орап, жіптің астынан шығарамыз. Тоқып аламыз. Мінекей қараңыздар, бізде 2 узор пайда болды достар. Артқы бетінде де оң бетімен түсті, алдыңғы бетінде де менде оң бетімен түсіп жатыр. Жіптеріңіз айналып жатса, қолмен айналдырып жүрсеңіздер болады. Баста ыңғайсыз болуы мүмкін. Қазір біз 1-2 қатар тоқыған екен, бұл өте оңай болады. Енді келесі мінекей мына тесікке бір рет тоқып аламыз. Тағы бір рет көрсетеміз сіздерге. Енді бізде міне осы узордың астында тесік бар, міне қараңыздар. Мынандай тесіктеріміз осы узордың астына кіріп кетеді. Сол жерден 3-ші узорды шығаратын боламыз. Ілмекке жіпті орап алдым. Оң бетін ар жаққа түсірдік. Тесіктің астынан жіпті шығарамыз. Міне қараңыздар, менде сол бетімен шықты. Теріс бетімен. Осыны оң бетімен ауыстырып аламын. Екінші рет тоқимыз. Үшінші рет. Төртінші рет тоқып алғалы жатырмын достар. Шықты, 4-еу болды, қараңыздар. Осы жерден қатарды аяқтаймыз. 5-ші рет ораған секілді ораймыз. Бірақ осы жерден алдыңғы бетке өткізбей, дәл осы жіпті барлық тоқылғандардың астынан өткізіп аламыз. Өтті. Бір рет тоқып аламыз. Мінекей. Бізде 3 узор пайда болды. Енді келесі мына тесікке тағы да былай тоқып алып, қалған соңғы қатарға дейін өзіміз тоқып келетін боламыз достар. Мінекей, мынаның астынан тоқисыздар. Мынаның астында тесік бар. Мен осы жерге тоқып, соңына дейін өзіміз тоқып келеміз. Сіздерге 2-ші қатарды көрсететін боламын. Достар, міне менде 7 узор шықты. Енді 8-ші узор тоқимыз. Мінекей 8-шіні міне бізде соңында осылай қалады. Осы жерде міне соңғысына міне екеуінен бір рет тоқып аламыз. Бірінші жасап алдым. Енді мына тесікке узор жасаймыз. Мына жерде қараңыздар, мына ұшты арасына кіріп кетпесін, осылай тартып қойыңыздар. Бұл бізде соңында керек болады, осы жер таба алмай қалмау керек. Немесе маркерлеріңіз болса, маркермен немесе осылай кольцомен қадап қойсаңыздар болады. Маған осылай ыңғайлы. Соңғысын орап жатырмын.
қосып тоқимыз. Екен достар, бізде барлығы 8 қатар шықты. Енді біз келесі екінші қатар тоқимыз. Бізде негізі барлығы қатар осылай тоқылады. Сізге екінші қатар тағы көрсетейін. Қатар бастаған кезде міндетті түрде воздушный петля жасап аламыз 2 рет. Мына тұрған мына әр ортада қарасаңыздар тесіктер тұр. Мінекей. Осы жерлерге тоқимыз. Қазір біріншісіне мына осы жерге іліп алдым. Енді бізде мына тұрған жіп бар. Бірінші қатардың узорын осы жіптен өткізіп шығаратын боламыз. Ол үшін жіпке ораймыз. Достар, осы кезде қараңыздар, мына менде артқы бөлігі, жаңа мен тоққаным мына бөлік еді. Бұл менің алдыңғы бөлігім, мынау артқы бөлік. Бізде енді осылай тоқылған кезде артқы бөлік алдыға қарап тұрады. Сондықтан сіздер енді артқы бетіне қарап отырып, узорларыңызды біркелкі шығын қадағалап отырыңыздар. Себебі бізде алды бет осы болғандықтан алды біркелкі әдемі болып шығу керек. Бір рет орап алдым. Міне мынаған кіргізіп, осы жерден шығарып аламыз. Орап алдым. Менде алдыңғы бет әдемі шығу үшін алдыңғы бетіне қатты қарап отырамыз. Мінекей, артқы бөліктен оң түскен бақылап аламыз бірінші. Осы беттен шығарамыз. Үшіншісін тоқып жатырмын. Соңғы төртіншісін. Төрт рет тоқылды. Мында 4 рет, мына бетте 4 рет. Енді қатарды қосамыз. Бесіншісін әкеліп шығарамыз. Іліп аламыз. Енді келесі мына тесікке бір рет тоқып аламыз. Енді мына бізде узор мына тесіктің ортасына шығады, достар. Дәл осылай етіп, достар, өзіміз қалған қатардың барлығын осылай тоқып шығамыз. Ең басты узорларыңызға мән беріңіздер. Менде алдыңғы қатар оңаткен, мына екінші қатар тоққан кезде де узорым біркелкі оң бетімен шықты. Артқы бөлігінде де дәл солай шықты менде. Осылай етіп біз өзіміз барлығы 19 қатар тоқып шығатын боламыз. Достар, тағы да айта кететін нәрсе, бізде узорларымызды байқасаңыздар, оң бетке аударған сайын, айналдырған сайын біздің жіптеріміз осылай айналып кете береді. Тоқылмаған жіптер. Осыны шешіп отырып тоқып шығыңыздар. Бұл сумкада осылай айналып кетеді. Сәл ыңғайсыз болатын жері осы. Бірақ сумкамыз әдемі шығу үшін осыны барынша кетіріп, осылай тоқып шығыңыздар. Достар, мен барлығы 19 қатар тоқып шықтым. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Неке барлығы менде 19 қатар болды. Қарасаңыздар, мынау менде оң беті. Оң беті де менде, сол беті де біркелкі, яғни жіптің оң бетімен түсіп шықты. Бізде сумка бұлай неге қайырылатын болады. Достар, енді біз сөмкеміздің шеттерін тоқып шығатын боламыз. Ең алдымен неге мынау менде оң беті, мынау теріс беті. Осы оң бетінен келген жерден жіптің мен осы бетін бірінші тоқып бастайтын боламын. Неге дәл осы келген жерден бір рет воздушный петля жасап аламыз. Енді біз неге қарасаңыздар, әрбір мынандай екі төмпешіктен кейін осының орталарында
бір тесік бар. Бүйтіп қолдарыңызбен қарасаңыздар, дәл ортасында емес, сол жағының шеттерінде бар. Мінекей. Дәл осы жерлерден тоқимыз. Біріншісі міне өзі көрініп тұрады. Осы жерге 3 рет тоқып аламыз. Үш рет тоқыдым. Енді мынандай жерлер тұр бізде. Әрбір жерде қарасаңыздар, міне осы жерге 1 рет қана тоқимыз. Тоқыдым. Енді мына жерге қайтадан тоқимыз. 3 реттен тоқимыз. Үшіншісін тоқып жатырмын. 3 рет тоқылды. Енді мына жерден 1 рет қана тоқимыз. Тағы да мына екеуінің ортасында, мінекей өзі осы сол жетінде, міне сол жағын шетінде тесік бар. Сол жерден 3 рет тоқитын боласыздар. Мінекей достар, дәл осылай етіп өзіміз осы ең шетіне дейін тоқып келеміз. Сіздерге сосын осы енін, яғни ұзындығын тоқуды көрсететін боламын. Достар, мінекей мен бір қатарды аяқтап шықтым. Соңғысын тоқығалы жатырмын. 1 рет тоқып аламыз. 1 рет воздушный петля жасаймыз. Дәл осы жерден тағы да 1 рет тоқимыз. Тоқып алдық. Енді біз мына қатар тоқимыз. Бұл қатарда мінекей бірінші басталған жері мына ұшында тұр. Ұшына 1 рет өткізіп аламыз. Дәл алдын қатар тоқылған секілді тоқылады бұл қатарда. 1 рет тоқылды. Енді біз мына өрілгендердің үстіне тоқып шығамыз, достар. 1 рет тоқыдық. Екіншісі мінекей. Мына байқасаңыздар, мына өрілгендер тұр. Осы өрілгендерден тоқып шығатын боламыз. Достар, мен ұзындығын аяқталып жатырмын. Бізде мына ұзын жіпті, бізде оң беті болғандықтан, астын жана жасырамыз. Мына біздің жібіміз астында қалып кету керек. Осы жерден 1 рет тоқып аламыз. Тоқып алдым. 1 рет воздушный петля жасап аламыз. Енді мына жерден қатарда мына өз тесік бар. Осы жерге 1 рет тоқимын. Тоқылды. Бізде екі шетте бірдей болу керек. Былай. Енді алдыңғы қатар секілді
мына қатарды да тоқып шығатын боламыз. Яғни мына жерлерден бір рет тоқимыз. Ортаңғы мына мінекей қарасаңыздар, тесіктер тұр өзі шетінде, ортасында емес, бір шетінде. Осы жерлерден 3 рет тоқып шығасыздар. Бізде мына жерден бір рет тоқылды. Енді мінекей ортасынан тоқимыз 3 ретті. Үшіншісін тоқыдым. 3 рет тоқылды. Енді мына жерден бір рет тоқимын. Достар, дәл осылай етіп, осы қатарды өзіміз тоқып шығатын боламыз. Соңғы осы қатарға келген кезде бірге тоқып шығамыз. Достар, мен екінші қабырғасының ұзындығын тоқып біттім. Ең соңында бір рет тоқылды. Осы жерден бір рет воздушный петля жасап аламыз. Дәл осы жерден тағы бір рет тоқимыз. Енді біз үстіңгі қатар тоқып шығамыз. Үстіңгі қатардың ең біріншісі осының астында тұр. Бір рет тоқып алдық. Енді мынаны әрқайсысынан бір реттен тоқып шығып, осы жерге дейін өзіміз тоқып шығып келетін боламыз. Мінекей достар, қатардың соңына келдім. Енді осы жерде мінекей, осы жерге бір рет соединительный петля тоқимыз. Осы жерден жібімізді қиып аламыз. Шығарып аламыз. Бұл менде сумкамның алды. Алдында жіп тұрған жер менде сумкамның бетіне жабылатын жері. Клапан мына жері жабылады, замок қойылады. Осы жіпті біз мына жіптердің арасына жасырып алатын боламыз. Мұндағы жіпті мына жердегі жіптерге жасырамыз. Неге достар, мен жіпті жасырдым. Дәл осылай етіп, алдыңғы жіпті де жасыратын боламыз. Неге достар, мен бір бетінің жібін жасырдым. Енді алдыңғы беттегі жіпті де дәл осылай жасыратын боламыз. Неге достар, біздің сумкамыздың ең негізгі бөлігі тоқылып бітті. Өте әдемі болып шықты. Енді біз сумкамыздың екі шетін бір-біріне қосатын қабырғаларын тоқитын боламыз. Ол үшін ілмекке жіпті алып, осылай ораймыз. Бір рет кіргізіп аламыз. Бұл бізде саналмайды біріншіміз. Енді біз
6 воздушный петля жасаймыз. 1 2 3 4 5 6. 7-ші рет тағы бір рет тоқып аламыз. Енді біз мына бізде өрілген беті мына жағы. Біз мына бетіне аударған кезде осындай кішкентай міне төмпешіктер тұр. Осы өрілгендердің ортасында осыларды тоқып шығатын боламыз. Бізде барлық 6-ауына ғана тоқылады. 1 2 3 4 5 6. Соңғы тоққан 7-шім бұл тоқылмайды. Бізде ілмек, мынау біздің ілмегіміз үлкен болады кіріп шығуына. Осындай кезде кішкентай ілмекті пайдалансаңыз да болады. Мінекей мына біріншісіне тоқылмайды. Бұл екен 7-шісі, біз мінекей 2-шіден бастап тоқимыз. Bir. Екіншісін тоқып жатырмын. Üç. Төртіншісі тоқылды. Бесіншісін тоқып жатырмын. Соңғысын тоқимыз. Тоқылды. Менде барлық 6-ау. Енді достар, бізде мынау жіпті біз соңында жасырсақ та болады. Дәл осы жерден жасырып алсақ болады. Мен дәл осы жерден жасырамын. Неге соңында тоққанда міне 2 жіп тұр. Осы 2 жіптен осы қысқа жібімізді шығарып аламыз. Келесі қатар тоққан кезде осы қысқа жіпті жасырып тоқып шығатын боламыз. Қалған бөлігін қайшымен қиып аламын. Бізде әр қатарды бастаған кезде міндетті түрде бір рет воздушный петля жасап аламыз. Менде жасалды. Енді мына бетіне аударамыз. Воздушный петля жасаған жер тоқылмайды. Міне бізде әрбір міне тоқылған жерлердің ортасында ашық тұр. Осы жерлерге тоқимыз. Мінекей мына жерге, мына жерлерге тоқимыз. Тоқылды міне. Төртеу, бесеу, алтыншысын тоқып жатырмын. 6 рет тоқылды. Неге бізде мына жіпті тартып қалған бөлігін қайшымен қырқып аламын. Достар, бір рет воздушный петля жасаймыз. Қатарды бастаған кезде міндетті түрде келесі қатарға аударып тоқимыз. Яғни әр қатарда бізде 6 рет тоқылу керек. 2, 3, 4, 5, 6. Қатарды аяқтаймыз.
бір рет воздушный петля жасап аламыз. Мына бетіне аударып, келесі қатар тоқимыз. Неке достар, бізде барлығы 4 рет тоқылды, 4 қатар. Ал бұлай сіздерге қазір 2 қатар тоқылған секілді көрінеді. Біз дәл осылай барлығы 6 қатар тоқимыз. Бізде біре, мінекей 2, 6 қатар тоқимыз. Мінекей мен бір қабырғасын тоқып қойдым. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рет тоқылған. Бұл 2 реттен есептелгенде 6 рет. Ал әрі бір реттен есептеген кезде бұл бізде 12 рет тоқылып отыр. Ал бізге бүйтіп көрінгенде 6 қатар болып көрінеді. Мінекей қараңыздар, өз сызығына бөлініп тұр. Дәл осылай 6 қатар тоқып шығатын боламыз. Мінекей мен 2-ші қабырғасын тоқып шықтым. 2 қабырғасы да бізде міндетті түрде бірдей болып шығу керек. Мінекей менде бірдей болды. Енді дәл осы жерден қайшымен қырқып аламыз. Мінекей жібімізді тартып шығарамыз. Бұл менде мінекей 3, 6 болып тұр. Алдыңғы беті, бұл бізде артқы беті. Осы артқы бетіне жібімізді жасыратын боламыз. Жібімізді жастырып, қалған бөлігін қайшымен қырқып аламыз. Мінекей достар, қарасаңыздар, бізде 2 қабырғасы майысып тұр. Біз енді бұған фото жасаймыз, яғни үтікті алып, кез келген орамал алып, орамалды осылай қоямыз. Оның үстіне осы тоқылған қабырғамыз қойып, үстіне тағы орамал жауып, үтіктің, яғни парымен үтіктеп алатын боламыз. Сол кезде біздің осы қабырғамыз өте қатты болып, өзінің формасын жақсы ұстап шығатын болады. Міне достар, мен 2 қабырғасын үтіктеп алып келдім. Бізде дайын 2 қабырғасы. Енді біз ең алғашқы тоқылған бөлігімізді бөліп алатын боламыз. Менде мынау клапан, яғни сумканың алдыңғы бөлігі. Бұл жерде міне қарасаңыздар, біз мына жерден бастап санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Мен 14-ші жерге мен маркер қойып қойдым. Сіздер осындай маркер немесе кез келген түсті жіптерді қойсаңыздар болады. Мына бөліктіне дәл осылай 14 санап алдым. Ол бізде клапан. Клапанға яғни 1, 2, 3, 4, 6 узор түсті. Енді дәл мына беттен міне 2-ші жерге клапаннан кейін 12 петля санап аламыз. Бұл 12 петля біздің қабырғамызға кетеді. Яғни ұзындығына 12 кетеді. Астыңғы бөлігінен 6 санап аламыз. Міне маркер қойған жерден, яғни 12-шісінен 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-дан кейін тағы да 12 санап аламыз. Бұл біздің 2-ші шетіне. Астына табанына 6, 2 шетіне 12-ден кетеді. Дәл осылай 2 шетінен санап, маркермен немесе кез келген түсті жіппен белгілеп алыңыздар. Енді біз сумкамызды қосып бастаймыз. Енді алдыңғы бөлігі. Мен сумкамда өзім осылай қаратқан кезде, мінекей алдыңғы бөлігі осылай оң шетінен бастаймын. Оң жағына осы бір қабырғамызды алып қойып аламыз. Мінекей. Ең алдымен мінекей маркер тұрған жерден біз өрілгендердің бір шетінен ғана тоқитын боламыз. Біріншіне кіргізіп, қатарға алып аламыз. Жіпті кіргіземіз.
жібін шығардым. Енді келесі кіргізіп, мінекей бізде мына төмпешік болып тұрған жермен ортаңғы жерлерге тоқылатын болады. Біз бір мына төмпешікке келдік. Енді төмпешіктен өткізіп аламын жіпті. Өткіздім. Енді мына жіптен өткіземіз. Келесі мына жерге өткізіп, міне байқасаңыздар, өз қатарымен тұр қатарлар. Осы жерге өткіземіз. Шығарамыз. Келесі төмпешікке кіргіземіз бұл жолы. Келесі мына жерден аламыз. Достар, мен соңғы міне маркер тұрған жерге келдім. Дәл осы жерден мына жерді кіргізіп аламыз. Енді табанды тоқимыз. Соңғы бұрышына келдім, мінекей. Енді достар, табанды тоқимыз. Табаны мына жерде алдау, табанды алдау. Осы жерге қондырып шығамыз. Біріншісіне енді маркер тұрған жерге кіргіземін. Әрқайсысын өздеріне кіргізіп, бір-біріне тоқып шығамыз. Осылай етіп достар, өзіміз мына жерге тоқимыз. Және алдыңғы қатарлар секілді мына қатарға да осы қабырғасын қондырып шығамыз. Дәл осы жерге тоқып келетін боламыз. Мінекей достар, мен бір қабырғасын қосып біттім. Дәл осы аяқтаған жерден біз жібімізді үзбейміз. Мінекей қараңыздар. Әрбір осы жерлерден бір рет осылай тоқып шығамыз тағы да. Яғни келесі қабырғаға дейін осылай тоқып, келесі қабырғаны осымен қосып шығамыз. Мінекей соңына дейін тоқыдым. Енді достар, дәл осылай мінекей
Осы жерден қабырғасын қосамыз. Алдын қатар секілді бұны да тоқып шығамыз өзіміз. Неге мына жерге табанын тоқисыздар. Және де келесі осы жерге екінші беті түседі қабырғаның. Дәл осы жерге дейін достар өзіміз тоқып келетін боламыз. Неге достар, мен екінші қабырғасына тоқып болдым. Бізде екі қабырғасы дайын. Осылай жабылады бізде. Біздің сумкамыз бітуге аз қалды. Енді достар, дәл осы келген жерден жібімізді үзбестен, яғни алдыңғы қатар алдың тоқығандай, екен өлген жерлердің барлығынан өлген жіптің барлығынан дәл осылай тоқып шығатын боламыз. Осылай тоқып достар, мінекей бізден клапанның барлығын тоқимыз. Дәл екінші қабырғаны шетіне дейін тоқып келіп, осы жерден жібімізді аяқтап, қайшымен қарқап, қалған бөлігін, яғни екі жіпті және сол жіпті ішкі бөлігіне, яғни мына қабырғаның ішкі бөлігіне жасырып алатын боламыз. Неке достар, мен сумканың барлық қабырғаларын екі қабырғасын тоқып шықтым. Дайын болды. Қараңыздар, өте әдемі болып шықты. Енді біз бұған замок орнатамыз. Замок орнатқан кезде достар, замоктың сапалысын алуға тырысыңыздар. Мен осы замокты алған едім. Бұл замок менде қазір тура келмей тұр. Замоктың осындай артында осындай емес. Мына жері болтпен, яғни бұралып қадалатын замокты алуға кеңес беремін сіздерге. Менде мына замок қазір қараңыздар, мінекей мұнда кіргізсем, мынау өте кішкентай болғандықтан маған бұл тура келмейді. Бірақ замокпен бізде былай тұрады. Мен замокта кейін сатып алғаннан кейін орнататын боламын. Егер сіздер бірден замокты алып қойған болсаңыздар, осы кезде орнатып алсаңыздар болады. Енді біз сөмкеміздің ұстайтын ручкасын тоқитын боламыз. Жібімізді алып, орап аламыз. Бұл бізде саналмайды. Бұдан бөлек біз 22 воздушный петля жасап шығамыз. 2, 3, 4, 5. Менде барлығы 22 петля болды достар. Енді неге қараңыздар, артқы бөліктерінде осындай бір төмпешік секілді бар, я? Яғни біз жаңа тура қабырғасын, сумкамыздың екі шетіне қабырғасын тоқылған секілді тоқимыз. Осы бөліктерден тоқып шығатын боламыз. Біріншісі тоқылмайды, екіншісіне тоқимыз. Достар, дәл осылай етіп, қатарын соңындайтын тоқып шығатын боламыз. Мына жерге дейін тоқимыз. Бізде барлығы 21 тоқылады. 22-сі жаңа біріншіден тоқылмай кетті, сондықтан 21 болу керек бізде. Мен соңына дейін тоқып шықтым. Енді соңында дәл осы жер келген кезде екеуінің ортасынан біздің шығып тұрған жібімізді кіргізіп, яғни тоқу барысында жасырып алатын боламыз. Алдым. Енді бір рет воздушный петля жасаймыз. Міндетті түрде қатардың басталары кезде бір рет воздушный петля жасалады.
столбик накидін тоқимыз. Мінекей жіпті жасарып жатырмын мен артынан. Достар, сіздер бұл тоқылу үлгісін білесіздер. Біз алдында сумкамыздың екі қабырғасын осылай тоқып шыққанбыз. Енді өзіміз дәл осылай етіп, барлығы 4 қатар тоқитын боламыз. 4 қатар бұл менде екеуі бірге қосылып 4 қатарды құрайды. Сонда біз біреуден есептеген кезде барлығы 8 қатар тоқылады. Неке алдында қараңыздар, сөмкемізде өзі бөлініп тұр, қатарлар бөлініп. Осылай етіп, біреу, екеу, үшеу, төртеу тоқып шығатын боламыз. Достар, мен барлығы 3 қатар тоқыдым. Мінекей біреу, екеу, үшеу, төртеу тоқиын деген едім. Маған ручкасы өте қалың болып кететін секілді. Сіздерде осылай 3 қатар тоқсаңыздар болады. 3 қатар жақсы секілді бізге. Енді осы тоқылған бөлікті бір-біріне осылай қосып тоқитын боламыз. Жіпті алып, екеуінің ортасынан өткіземін. Мына жерден өткіземін. Дәл осы екеуінің ортасынан алып шығамын жібімді. Шығып, орап, тоқимыз. Дәл алдыңғы секілді тоқылыз, бірақ осы екеуінен өткізіп отырып, тоқитын боламыз. Мінекей осылай тоқып шығатын боламыз. Әрқайсының өзінің қатарымен тұр. Үстінен аламын, екіншісінен аламын. Осылай алып, соңына дейін тоқып шығатын боламыз, достар. Тоқып шықтым. Соңына кейінде мен осылай қайшымен қырқып алдым. Енді қалған бөлігін біз осындай кішкентай размердегі ілмекпен жасырып шығатын боламыз. Осылай бірнеше жасырған екен, қайшымен қалған бөлігін қырқып аламыз. Енді ручкамызды қондыратын боламыз. Осылай тұрады бізде. Мен үлкен кольцоны пайдаланамын. Ручкамызды қондырдық. Мінекей, достар, ручкамды қондырып алдым. Осылай есептеп, екі шетіне қондырып аласыздар. Енді ручкамыздың ұстайтын цефін осылай цеп алдым мен. Осы күйінде қолданам десеңіздер де өз еріктеріңізде, немесе ортасынан жіп өткізем десеңіздер де болады. Мен жіп өткізім келіп тұр. Ол үшін мен осындай ине пайдаланамын. Өзі тоқымға арналған пластмас. Егер сіздерде дәл бұндай болмаса, кез келген шашқа тағатын қара қыстырғышымызды
алып пайдалансаңыздар болады. Соның ортасынан өткізесіздер осы жіпті. Цептің ортасынан өткізіп шығатын боламыз. Сіздерге қазір цептен өткізуді көрсететін боламын. Алып алдым. Осылай әр қайсынан біреулеп өткізіп шығатын боламыз. Бізде осылай болып шығады. Осылай барлық цептен өткізіп шығасыздар достар. Мен барлық бөлігінен жібімді өткізіп шықтым. Енді қырқылап осы жіпті осы жерге жастыратын боламыз. Бірнеше жерден қайтара осыны кіргізіп шығамыз. Нығыз, яғни біздің жібіміз шығып кетпеу керек. Қалған бөлігін қырқып аламыз. Екінші шетінде дәл осылай жасап шығамыз. Енді дайын болған цепімізді сумкамызға қондырамыз. Өз қалауларыңыз бойынша сіздер мына жерге қондырсаңыздар да болады, немесе шетіне қондырсаңыздар болады. Мен шетіне қондырамын. Осындай күйінде алып қыстырып қойсаңыздар да болады, немесе кішкентай көлемде кольцо кигізіп осыған қадауға болады. Мен кольцоны кендіремін. Осыған қадаймын. Екі шетіне дәл осылай жасайтын боламыз. Енді достар, ішіне өздеріңіз астар тігем десеңіздер, астар тіксеңіздер болады. Өз қалаларыңыз бойынша әрине ол осылай әдемі десеңіздер, осылай ұстай берсеңіздер де болады. Мына жерге ұзамақ қондырғаннан кейін біздің сөмкеміз дайын. Мінекей достар, біздің зефирка сөмкамыз дайын болды. Өте әдемі болып шықты. Мінекей мен фурнитурасын орнаттым. Бұл сапалы фурнитура. Сіздерге алдында айтып өткенімде, міне ол осылай бізде болтпен бұралатын болады сапалы фурнитурасы. Мінекей астарын да тігіп қойдым. Астарына сіздерге бөлек сабақ салатын боламын. Сол сабақтан қарап, осылай сіздерде астарын тігіп алсаңыздар болады. Менімен соңына дейін болғандарыңыз үшін рахмет достар. Видео ұнаса лайк басып, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаймыз. Алдағы уақытта сіздермен пайдалы видеолар бөлісіп отыратын боламын.